Sağ ol Aslan'ıma kurmetti Kadir, men de menin birinci sınıf okuşlarım. Yani matematika sabahından men tuan şağayların bugün belgisiz azaytıkşı bana temde ödü şeşu degen takipten tanıstırıp soğan sekiz ejiplerin şartı jollarını kürsetip, tüsündürüp, anıptap beretim olam. Al kettik. Yani bugünkü takipte senler belgisiz azaytıkşı bana temde ödü şeşu de üyrenip alasınlar. Al endi birinci mına tengege karap, men osu tengegin kürsetli jolunu tüsündüp berim. Bu şekilde yani 8'den belirsiz sandı yani x. Negizi tengdeu degenimiz kuramında erp yani belirsiz bir san veriledi. Ol erp türünde geledi. X, Y degende, A, B degende yani erpler türümen keledi. Sonday örneklerde biz tengdeu deyip aytamız yani. Endi tengdeudu şeşu üçin biz mına osuyakta tengdeu belirledi. 8 minus x ten 6. 8 azaygan x ten 6. Bunu biz şeşu üçün mına jerde sızba bergen, sol sızba men karastırıp körek. Yani sızbada ädemi körünen ol. Ötte jeñil şıgar. 8 degenimiz mına tolığımen alıngan, yani tüzü süzük. Osu tüzü süzük tolığımen 8 dep aytıladı eken. Yani tolığımen 8 metr dep karastırayık da. Mınau, yani jol dep karastırayık. Mınau tolık jol. 8 metr eken. Osu 8 metrden bir belgisiz sanda azaytsak, mine x'de alıp tastasak, mına jağın kırkıp tastasak, bir jağın kırkıp tastasak, mine alıp tastasak. Körmür o ye? Yani bir jağında kança kaldı deyin surak surak dur. Ol jağında 6 kaldı. Yani belgisiz jerde kırkıp tastasak 6 kaldı deyin. Körmür o ye? 6 kaldı deyin. Yani belgisiz jer kança metr, yani kança deyin surak var. Onu tabu üçün 8'den 6'ını azaytamız mine. 8'den 6'ını azayttık. Sol kezde x'imiz, yani mına jerimiz, mına jerimiz 2 degen cevapka ye boldu. Demek mına jer 2 metrge teng. Men jolmen salıstırdım, bunu başka nesemen de salıstırıp, özlerin karastırılanma bolat, bırak jeñil bolu üçin jol dep karastırdım men. Demek 8 metrlik joldun belgisiz, yani bir x metrlik jolun kırkıp tastaganda 6 metr kaladı eken. Endi sol x metr дегенimiz қанша деген сұрақты табу үшін 8-ден 6-ны азайтамыз. Сол кезде мына жерде белгісіз сан шығады екен. Түсінікті ғой, оқушылар? Яғни мына жерден 40 тастап, оң жағында қанша қалғанын анықтау үшін 8-ден 6-ны, яғни толық бөлігінен қалған бөлігін азайтамыз. Түсінікті болса, келесі шартқа көшеміз. Келесі шарт. Яғни 8 дегеніміз бұл азайғыш. X дегеніміз, яғни белгісіз санымыз азайтқыш. 6 бұл, яғни берілген теңдеудің, яғни мына жердегі айырма, яғни айырылғанда шығатын айырма. Яғни жауабы ғой. Жауабы деп айтамыз ғой, естеріңде болса. Бұларды білесіңдер негізі. Енді келесі сұрақ, сандық сәуленің көмегімен теңдеулерді шеш дейді. Ой, өте керемет. Демалып орындайтын есеп деп ойлаймын бұны сендер үшін. Қараңдар. Негізі мына біріншісіні мына жерде көрсетіп берген. Мен түсіндірем қазір. 9 дегеніміз мына жерден бастап 9-ға дейінгі аралық. Міне. Осы толығымен 9 деп айтады екен. 9-ға бөлінген ғой. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9-ға бөлінген. Осыдан А-ны азайтып тастасақ. А-ны азайтып тастасақ қанша шығады екен? 4-е қалады екен. Яғни А бөлігін алып тастасақ 4 бөлігі қалады екен. Енді қалған бөлігін белгілеп аламыз. Қанша бөлік қалды дейді? 4-е қалды. 1 2 3 4 міне. Осы жер қалады екен. Мынау 4-е қалады екен да, қалғаны, яғни А болады екен. Яғни қалғаны белгісіз болып тұрған ол А екен. Енді оны анықтау үшін оқушылар біз санап шығамыз. Мына жер қалды, 4 бар. 4-е қалды. Енді қалғаны А дегеннің құрамында. Демек 1, 2, 3, 4, 5. Демек, А-мыз қаншаға тең екен? 5-ге тең екен. Мына сызбаның айтуы бойынша 5-ге тең екен. Оны сендер де көріп тұрсыңдар. Біліп тұрсыңдар ғой, иә? Енді теңдеуді шешіп көрейік. А тең 9, азайған 4 болады. 9-дан 4-ті азайтсақ қанша болады? Яғни 5 шығады. Яғни оқушылар бұл жерде 5 шығады екен. Жаңа мен айтқан 5, міне азайтқан кезде де шықты. Енді тексеріп көреміз. 9 азайған, 9-дан азайтамыз 5-ті.
Sonunda kaçı çıkart? 4. Demek mi ne? Bu cevap çıktı 4 deyemiz. Teng devrin, yani cevabı dursa ekin. Biz. Çünkü toy. Şimdi kelesi bir evin oradayız. Kelesi bir ev. Yani 13 azaydan ba. Teng 10. Şimdi onu anıtlamak için defterlerine değerli olsaydı. Sevgili sızbanlar mini 20'a deyin. Sosun o şişeden anıtlayınız. 13 dediğimiz kaç yerde dur? Mini 13. 13 dediğimiz buna. Nörlüğün 13 dediğin değerli olsaydı bildirip koyalım. 13 koyduruz da. Buna 13 dediğimiz sol. Azayıp durgan ba bizge belgisiz. Kaça çıkart eken? 13'ten bir belgisiz sanda azayıp bastasak. Kaça çıkart eken? 10 çıkart eken. Demek 10 bölge kalıp dur. 10 diye dana bölge kalıp dursa mına olur. 10 bölge. Dursa mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bölge o sıçı kalıp dur. Şimdi bir yağında yani ba degen bölge kaldı yani. Ba degen bölge kaça dana? Sanıp çıkamız. 1, 2, 3. Kaça bölge eken babamız? 3 eken. Görünür o. Sızbada öte cengel onay ayırıp alıp olalı. 3 bölge eken. B degeninin cevabı 3 eken. Şimdi ben bunları yerden orundak göreyim. B ten 13 azaygan 10. Yani ben 13'ten 10'da azaytam. Ten diyordun şartı boyunca. B ten 13'ten 10'da azaytsam kaç çıkart? 3 çıkart. Demek canan bunları yerde de 3 çıkan. Bunları yerde de 3 çıktı. Demek cevabımız dursuz dursuz yemeyse gelin. Tek set bölümümüz 13 azaygan. Bunun onluğunda 3 ten kaça çıkart? 13'ten 3'te azaytsak 10. Mini. Demek ten diyoruz dursuz yemeyse. Çünkü doğru ya kuşlar. Kelesi bir ön onlayımız. Kelesi bir den diyorum. 20 yani 20. 20 dediğimiz buna jaka deyin alınat. Mini. Buna o jelge deyin alınat. 20 nölden bastap. Buna jelden bastap. Osunun varlığı 20 oy mine aytıp dur. 20 deyip nölden bastap. Yani 20 tol köz deyin söz bu. Dettelerinde 20 tol köz. Sodan belgisiz bir sandı. Yani sı deyin sandı azaytıp bastasak. Kaçı o kalıp getir ekin? 12'si kalıp ekin. 12'si. 12 deyken de bunlar yerden anıtlayımız. 12 doğru köz kalıp deyken söz mene. Buna o doğruluğu men sı deyken sandı az etkin kezde 20'dan. Osu bölük kalıp deyken. Buna yerge deyken gibi olgun bölük kalıp deyken. Yende sı kaçı deyken son anıtlamamız gerek. Ol için buna jağın sanıp çıkalımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani 8 bölük. Kaçı eken? 8 bölük eken. Sızbanın aytu boyunca 8 dana bölük bar eken. Men tek set görem mina jerden sı teng 20 azaygan 12. Sı teng 20'dan 12'ni azaytsak azaytıp köründür o ya. Çıktı mı? Kaça çıktı? 8 çıktı yine mina jerdegi jawapken durus çıktı. Ekeu birdey boldu. Ornuna koyup tek set görem 20 azaygan 8. 20'dan 8 azaytsak kaça çıktı? Әрине 12 шығады. Міне, мұна жауап пен мұна жауап дұрыс шықты. Демек теңдеуіміз дұрыс екен. Келесі теңдеуге көшеміз. Келесі теңдеу бойынша 9 дейді. 9 дегеніміз мына ғой 9-ымыз. 9 дана тор көз деген сөз. Одан белгісіз бір д деген санды азайтып тастасақ, 8 тор көз қалады екен. 8 тор көз. 8 деген қай жерде? Mene 8, yani 8 dana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani kalganı kança deyip dur. Kalganı kança? Körüp dur ne? Kança olar eken? 9'a deyim kançası kaldı? 1'e kaldı. Demek dımız 1'e ten. Tek set bölümümüz. D ten 9 azaygan 8. D ten 9'dan 8'de azaytsak 1. Demek aytkan söz dur şıkkı nazide sızbanın aytılganı boyunca. Oruna koyup tek setimiz 9 azaygan 1. 9'dan 1'de azaytsak 8. Mene. Cevabımız dur seken. Yani teңдеудің түбірі деп айтамыз бұны. Теңдеудің жауабы дұрыс екен. Түсінікті ғой оқушылар. Түсінікті болса кейінгі есеп шығарып көр дейді. Азайту амалына теңдеу құрастыр. Оны шеш. Ильяста 7 кәмпит болған. Ильяс деген баланы көріп тұрсыңдар ғой кітапта. 7 дана кәмпит болды. Ол бір неше кәмпит жеді? Белгісіз. Қанша кәмпит жегені белгілі ма? Жоқ, белгісіз бізге. Демек басында 7 дана кәмпиті болған. Ол бір неше кәмпит жеді. Белгісіз ол. Белгісіз санды біз X, A, B, C, D дегенде, яғни әріптермен белгілеп қоямыз. Яғни бұл белгісіз деп. Демек мен X пен белгілеп қоямын. Қаншасын жеді? Жеді деген сөз мынау азайту деген сөз. Жеп қойды ғой, жоқ қой ол.
алып қой деген сөз ғой. Сондықтан аз айту дедім міне. Сосын X дедім. Себебі ол айтып тұрған жоқ қой. Анығын айтып тұрған жоқ. Бір неше деп тұр. Бір неше. Белгісіз. Онда соңында жеп болғаннан кейін жеті кәмпиттен бір белгісіз дана кәмпит жепті. Сол кезде 5 дана кәмпит қылды. Сол кезде деген ол енді тең деген сөз ғой. Тең. Сол кезде деген ол тең деген мағынаны білдіріп тұр. 5-еу қалды. Жауабы 5 шықты деп тұр ғой. Ильяс неше кәмпит жеді? Енді анықтаймыз. X тең 7 азайған 5. Е, біліп тұрсыңдар ғой, е. X тең 7-ден 5-ті азайтсам 2. Демек 2 кәмпит жепті. Тексеріп көрем. 7-ден азайтам 2-ні. 7-ден 2-ні азайтсам 5. Айтылған жауап шықты міне. Демек 2 кәмпит жепті. Түсінікті ғой, оқушылар. Қиын емес, е. Теңдеу құрастыру қиын емес. Өте керемет. Негізі ең жеңіл, ең керемет. Оңай есептердің біреу. Келесі. Бөшкеде қанша су қалды? Өте керемет. Тағы бір өте жақсы есеп беріпті. Бөшкеде қанша су қалды дейді. Бөшкеде 40 литр су бар еді. Гүлдері суарғаннан кейін бөшкеде 10 литр су қалды. Гүлдері суаруға қанша су кетті? Теңдеу құрастыр және оны шеш дейді. Қараңдар оқушылар, бөшкеде негізі 40 литр су болған. Оны гүлдері суарыпты. Яғни бөшкеден су алынады ғой. Алынса демек ол минус болады. Алынса. Егер бөшкеге су құйылса, ол қосу болу керек еді. Бұл жерде бөшкеден су алынған. Демек азайту дейміз. Су алынды. Қанша литр алынған айтылған ба? Айтылған емес. Айтылған емес. Қанша литр екен бізге белгісіз. Белгісіз болса оны біз әріппен, белгісіз әріппен белгілеп қоямыз. X. Соңында қанша қалыпты бөшкеде? Бөшкеде қанша литр су қалыпты? Су алынған. Белгісіз су алынып болғаннан кейін қанша литр су қалыпты? 10 литр. Міне. Теңдеуім солай, осылай болады. Енді X тең 40 азайған 10. X тең 30. 40-тан 10 азайттыңдар ғой, е? 40 теңгең бар еді, одан 10 теңгені жұмсап тастасаң, 30 теңгең қалады деген сөз ғой бұл. Енді тексеріп көреміз. 40 азайған 30, X-тің орнында 30 тең 10. Яғни дұрыс екен, жауабымыз дұрыс екен. Түсінікті ғой, оқушылар. Өте жақсы есеп беріліпті негізі. Келесі орындап көр дейді. Не, қандай жауап беріліпті? Сандық калейдоскоп дайында дейді. Дөңгелектің ортасына қарындаш пен қағаз қыстырғышты қой. Қағаз қыстырғыш еркін айналып, дөңгелектегі әртүрлі сандарды көрсетуі тиіс. Азайтқышы белгісіз болатын 3 теңдеу құрастыр. Оларды сандық сәуленің көмегімен шеш дейді. Яғни, мына сызғышты көріп тұрсыңдар ғой, иә, қағаз қыстырғышты да көріп тұрсыңдар. Басқа нәрсені пайдалансаңдар да болады ол жерде. Енді мына жерде айтылған шарты бойынша осы ең жеңіл нәрселерін көрсеттім ғой. Ана ручканы, яғни қаламдың ұшын қадап тұрып, мына сандарды жазып шығарыңдар. 9, 8, 7, 14, 13, 15, 20, 10 деген сандарды жазып, осындай калейдоскоп құрастырасыңдардан қаламның ұшында мына нәрсені, яғни қағаз қыстырғышты қойып қойып, оны бір айландырып қойып жібересіңдер. Сонда ол айланып барып тоқтайды. Мысалы мынаны айналдырсаң да мына жерде. Мына қағаз қыстырғыш қой. Қағаз қыстырғышты айналдыратын болсаңдар мынаны, мынаны. Айналып барады да бір жерге барып тоқтайды. Мысалы 15-тің үстіне тоқтайды. 15-тің үстіне тоқтайды. Сол кезде мына жерден 15-ті тауып аласыңдар. Былай келеді тағын. 15 дейсіңдер. Яғни 15-тен белгісіз бір санды азайтсақ қанша шығады екен? 3 шығады екен. 3. Демек 3-ті белгілеп аламыз мына жерден. Міне 3 дегеніміз. 1, 2, 3. Қалғаны қанша? Яғни X-іміз қанша? Оны анықтауымыз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Демек мынаның барлығы X деп айтылады. Демек X-іміз 12 шықты. Яғни 15 азайған X тең 3 деген теңдеу құрдық. Бұл жерден X тең 15 азайған 3. X тең 12. Жаңа айтылған дұрыс шықты. 12 екен. 15-тен азайтсақ 12-ні қанша шығады? 3. Демек теңдеуіміз дұрыс екен. Енді дәл солай тағы бір рет айналдырасыңдар жаңа қағаз қыстырғышты. Бір рет айналдырасыңдар. Мына жерде тоқтап еді ғой. Тағы бір рет айналдырып жіберсеңдер 9 шығуы мүмкін. Мүмкін. Мен айтып тұрмын ғой. Енді сендер тексеріп көресіңдер. Мен айтып сендерге түсіндіріп отырмын. 9 шығады. Демек 9 дегеніміз мына жерден келіп мына жерге тоқтайды ғой. 9 дегеніміз.
Одан x санды азайтып тастасақ 3-е қалады екен. Міне 3 деген. Осы жерде тұра береді екен ғой. Енді қалған x-іміз қанша деп тұр? Қалған санды санап шығамыз мына жерден. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Демек x-іміз 6-ға тең екен. Теңдеуді құрастырып көрейік. Яғни мынау 9-ға кеп тоқтаған. 9 азайған x тең 3. X тең 9 азайған 3. X тең қанша болады 9-дан 6? 3-ті азайтсақ 6. 9 азайған 6 тең 3. Демек 3 дегені дұрыс шықты. Түсінікті ғой иә оқушылар. Үшінші ретте дәл солай айналдырасыңдар. Айналдыру барысында қай жерге кеп тоқтайды? Сол санды 9-да кеп тоқтап тұрады ғой. 9-дан бір рет айналдырып жүргендер 13-ке кеп тоқтауы мүмкін мысал үшін. Енді мен мына жерден сызып мысал ретінде көрсетіп отырмын. Демек 13 шығады. 13. 13'ten x азайтасыңдар тең 3 шығу керек. Енді 13 дегеніміз мына жерден келеді дағын. Мына жерде тоқтайды міне. 13'іміз мынау. 3 мына жерде яғни айтып тұрған. 3 пен 13'тің ортасындағы барлығы x деп айтылады. Сонда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Қанша бар екен? 10. Демек x-іміз 10-ға тең екен. Тексеріп көреміз. X тең 13 азайған 3. X тең 10. Әне шықты 10. 13'ten азайтамыз 10-ды тең 3 шығады. Демек бүгінгі сабақ осымен тапсырмалар аяқталды. Көріңдер ғой. Егер түсінікті болса, өте қуаныштымын мен. Ал енді мына жерде бір кішкене есте сақтайтын бір ереже айтыпты. Белгісіз азайтқыш дегеніміз бұл бүтіннің белгісіз бөлігі дейді. Мына жерде айтылған жаңа түсіндіріп жіберейін. Белгісіз бөлігі. Жаңа мына бір айналдырған кезде мысалы 15-ге кетіп тоқтады ғой мысалы үшін. Сонда 15 дегеніміз мынау. Белгісіз азайтқыш қой осы. Азайтқыш қой. Енді одан x-ті азайтып тастаймыз. Мынау x болсын мынау. Яғни осының бір бөлігі болып тұр x дегеніміз. Түсінікті ғой иә? Осы санның мына жердегі осы санның мына толығымен сан ғой 15 деген сан ғой мынау осының яғни ішіндегі бір сан болып тұр яғни мысалы x дегеніміз 1 2 3 4 5 6 7 7 дегеніміз 15-тің ішіне кіретін бір сан болып тұр түсінікті ғой иә яғни 15-тің кіші бір сан ол осының ішіне кіреді ол x деген яғни белгісіз санымыз осыны айтып тұр ғой мына жерде ережеде яғни есте сақта белгісіз азайтқыш бұл бүтіннің белгісіз бір бөлігі яғни соның бөлігі соның ішіне кіреді деп айтып тұр сау болыңыздар оқушылар бүгін осымен сабағымыз тамам